болса? Жаз мезгілінде балмұздақтың дәурені басталады. Сәйкесінше, инфекциялық ауруханаларда одан уланғандардың саны күрт көбейеді. Жалпы балмұздақ таңдауда нені ескеру керек? Сауда нарығында оны сату бойынша санитарлық талаптар сақталама. Сәлден кейін анықтайтын боламыз. Я обращаю внимание на такое. Бір жыл бұрын құйылмалы балмұздақтың ішінен сатушының шашы шықты. Содан бері дүкендерде сатылатын қаптамадағы балмұздақты ғана алуды жөн санаймын. Бізде тұтынушы талабы ескерле бермейді. Мұнда жеңсік асқа балалардың құмар екенін ескерсек, онда оның тазалығына атүсті қарауға болмайды. Дұрысы балмұздақты қолдан, үй жағдайында жасау, ешқандай зияны жоқ. Жоқ, көбінесе ол көшеде тұратындар солай болады ғой, бірақ торговый центр ішінде ондай байқамын. Бірақ қатты мән бермейді екен, бірақ шынымды айтсам. Көшеде сатып жатқандар, олар қолымен де сый салады, өзін кілкі әнесі ұстаған қолымен сый салады. Магазиндегі жақсы сол көшедегі қарағанда. Қала көшелерінде балмұздақ сататын дүңгіршектердің саны қазір 2000-ға жуықтайды. Мереке күндері заңсыз сауда тіпті 2 есеге артады. Ресми ақпарат осылай дейді. Ал балмұздақ сатушылар өздеріне қойылар талапты ескеріп жүр ме? Қалай сақтайсыздар? Айта білмеймін. Мені сұрамай қойыңыздар, өтініш сіздерден. Хош, мамандардың айтуынша, жаздың ыстығында сүт өнімдерін сақтау үшін 4 градус. Ал балмұздаққа 20 градусқа дейінгі төменгі температура қажет. Әрі оның қысымын өзгертпеген жөн. Әйтпесе, балмұздақтың құрамы бұзылуы мүмкін екен. Ал елордалық дәрігер Толқын Батаеваның айтуынша, улану жағдайлары саудагерлердің салғырттығынан ғана емес, тұтынушылардың да тазалыққа мән бермеуінен туындайды. Қазір көбінесе жуылмаған қолмен балмұздақ сатып алып, артынша уланып жататындар бар. Оған саудагерді кінәлауға болмайды. Әдетте балмұздақтан жаппай улану маусым шілде айларында болады. Науқастардың басым көпшілігі іш өту, ауырсыну, бас ауруымен шағымданып жатады. Сондықтан мен маман ретінде тазалық сақтауға, қаптамадағы балмұздақтың құрамын, жарамдылық мерзімін мұқият тексеруге шақырам. Әрі сыртындағы мәтіні анық емес, өндірушісі көрсетілмеген, құны төмендетілген өнімдерден аулақ болған жөн. Мер гигиена со стороны продавца, да? Құйылмалы балмұздақ сатушыларға қойылар талап медициналық кітапша мен рұқсат қағазының болуы. Бұдан бөлек жұмыс орнында арнайы қолғап пен бас киім кию керек. Әрі балмұздақ салынған контейнерлер мен орналасқан жері тазалық стандарттарына сай болуы қажет. Алайда бұл талап ескерілмей жатады. Себебі көшедегі сауда орындары эпидемиологиялық маңыздылығы жоқ топқа жататындықтан тексере алмайды. Тек тұтынушылардың арыз шағымы бойынша жоспардан тыс тексеріледі. Және сатылатын өнімнің сапасы үшін жауапкершілікті толығымен осы өнімді сататын кәсіпкер көтереді. Ал жаппай улану болған жағдайда жоспардан тыс тексерістер жүзеге асады. Тағамнан жаппай улану егер орын алған жағдайда департамент мамандарымен тексеру жұмыстары жүргізіледі. Тексеру барысында егер кемшіліктер санитариялық талаптардың бұзылуы анықталатын жағдайда онда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабының 2-ші тармағы бойынша шаралар қабылданады. Онда жеке тұлғалардың өзіне 200 айлық есептік көрсеткіштен, ал жеке кәсіпкерлерге категориясына байланысты 400 айлық есептік көрсеткіштен бастап айыппұл сомасы қарастырылған. Тағамтанушылардың айтуынша, үй жағдайында балмұздақ жасау ең тиімді әдіс. Бұл уланудың алдын алады. Әрі мұндай тәттілердің бағасы да қолжетімді.